Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен бірге бір қамырдан екі түрлі өте керемет болып шығатын булочканың рецептін ұсынатын боламын. Арасына кез келген начинканы қосып жасасаңыздар да болады. Енді қамыры күшті болып шығады. Видеоның соңына дейін қарап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен жылы сүтімізді ыдысымызға құямыз, үстіне қантымызды және ашытқыны қосып, барлығын қантымыз ергенше араластырамыз. Одан соң тұзымызды саламыз, жұмыртқаны, ерітілген сары майды қосып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Ұнымызды міндетті түрде илектен өткіземіз. Ұнымызды қосып, енді қамырымызды илейтін боламыз. Бізге жұмсақ қамыр болады, қолға жабысатын, сондықтан осылай сұйық майдың көмегімен ең соңында осылай қамырымызды жақсылап илеп жібереміз. Мінекей бізде осындай жұмсақ қамыр пайда болады. Енді осы қамырдың бетін жауып 1 сағат көлемінде жылы жерге қалдыратын боламыз. Құрамындағы заттарын төменде описание бөліміне қалдырамын, сол жақтан қарасаңыздар болады. Енді начинкасын дайындаймыз. Начинкаға кез келген начинканы пайдалансаңыздар болады. Варенье, варенка мен сүзбелі начинка жасадым. Сүзбеге жұмыртқа, қант, кішкене кукурузный крахмалды қосып араластырып алдым. Мінекей бізде осындай начинкамыз дайын болды. Оған дейін біздің қамырымыз қараңыздар өте жұмсақ болып көтеріліп шықты. Қараңыздар өте әдемі болып шықты. Енді осы қамырды теңдей бөліктерге бөліп, жұмсақ қылып қараңыздар осылай домалақтап, қолымыздың көмегімізбен барлығын домалақтап жасап аламыз. Менде 12-13 данадай шықты. Енді шетінен жаямыз. Тура видеодағыдай жайылған қамырымызды шет-шетінен кесемізде және дәл осылай видеодағыдай түйіп шығамыз. Қараңыздар, жасалуы өте оңай және әдемі болып шығады. Сіздер үшін тағы да қайталап көрсететін боламын. Бұл ерекше әдіс, гүл тәріздес болады. Шет-шетін міндетті түрде жақсылап жабыстырыңыздар, әйтпесе ажырап кетуі мүмкін. Дәл осылай форма қылып, гүл тәріздес қылып жасап аламыз. Енді келесі түрін видеодан толық қарасаңыздар түсінікті. Шет-шетін алдымен осылай пышақтың көмегімен кесіп, сосын жақсылап арасына сүзбені салып, осылай домалақтап шығамыз. Бұл да өте оңай жасалады. Қараңыздар, өте әдемі көрінеді. Енді барлығының бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз, немесе жұмыртқаны жағып, пешімізді осы уақытта қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Қараңыздар, біздің қамырларымыз күшті болып көтерілді. Қалаларыңыз бойынша бетіне сахарный пудра сепсеңіздер де болады. Өте керемет жұмсақ болып шығады. Қараңыздар, екі түрлі осылай булочкамыз біздің дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар, және WhatsApp желісінде достарыңызбен бөлісе өтсеңіздер болады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет, ас болсын.